Ел ардақтысы Дін Мұхаммед Қонаев 81 жасында дүниеден озады. Бірақ артында алтыннан да қымбат мұрасы қоғамға сіңірген еңбегі қалады. Елі еңбек еткен еңбегін елеп, жыл сайын туған күнімен қайтыс болған датасын ұмытпайды. Ардақтысын еске алып, өзге өнеге болған ғұмырын бір тұтады. Дін Мұхаммед Ахметұлы Қонаев 1955-1986 жылдары ел басқарған. Осы жылдарда Қазақстанның экономикасы 7 есе өсіпті. Мыңдаған елді мекендер пайда болған. 68 жұмысшы поселкесі, 43 қала салыныпты. Халықтың саны өсіп, өнеркәсіп, әсіресе ауыл шаруашылығы саласы өркендеген сол кезеңде еңбек еткен азаматтар ұмытпайды. Ауыл шаруашылығы қатты үлкен көмек жасады уақытында. Ауыл шаруашылығы өркендетті. Жиналыста бір ауыз сөзбен ғана теманың басын айтушы еді, аяғының бәрін жалғастыруға біз міндеттедік қой. Соның арқасында көп жұмыстар жасады ғой. Қонаевтың оңтүстік өңіріндегі қоры қоғамдық және бірқатар партия ұйымдарының өкілдері салтанатты жиында марқұмның еліне адал перзент болған ерекше атап өтті. Дәстүрге айналған шараға кейінгі кезде жас толқында үлес қосып келеді. Өскелең ұрпақ аталарының рухын ардақтап арнау жазды. 15-ке жасым менің келгенде Димаш ата, өзіңнің хатың жетті. Тірілдім, құлағыма үнің келді. Жүрегімде мақтан тұттым мен сені. Дін Мұхаммед Қонаев қазақ елінің өркендеуіне сүбелі үлес қосқан ірі тұлға. Ол кісінің іскерлігі, мәдениеттілігі, адалдығы мен қарапайымдылығы жайлы естеліктер оқулықтар мен шежірелерде орын тапқан.